Шат күлкісімен шаңырағымызды шаттыққа толтырып жүретін аяулы жар, қимас бауыр, қамқор ана Күмісбаева Сәрсенкүл Жетпісбайқызының бұл өмірден өткеніне де бір жылға жуық уақыт өтіпті. Аяулы жанның жарқылдаған жүзі мәңгілік сағынышымызға айналып кете барарын кім білген? Соңғы демі үзілгенше отбасына қамқор болып, жан шуағымен әлдилеп кете барды. Жаны жәннатта, иман өзіне жолдас болсын. Еске алып мұңын жолдасын, бір тәңір ғана қолдасын. Жұмақтан болып мекенің, иманың болсын жолдасың. Марқұм аяулы жанның әруағына бағыштап, 24 тамыз кешкі 19.00-де қонақасына, қонақасы Кентау қаласы, Рысқұлов көшесі, 63 үй, 15 пәтерде, 25 тамыз сағат 12-де берілетін жылдық асына шақырамыз. Ас Кентау қаласы, Назикан дәмханасында беріледі. Асқа шақырушылар: жолдасы және ұл қыздары.